Ютуберлер, блогерлер амансыздар ма? Мен жаңа ғана YouTube тармақтарынан өте бір жаңалық естідім. Жаңалық емес, бір ролик. Сол енді мына пока әзірше эмоциям бар кезде сол ойымнан кетпей тұрып сол айтып қалайын деген. Яғни push фактор мен full фактор деген бар да. Push деген фактор бар и full деген фактор бар. Push деген ол адамды итеріп шығарып тастау, мысалы елден, неден, көбіне елден, көбіне басқа елге кетіп жатады. Сол push фактор, мына саяси жақтан, басқа да жағдан итеріп шығарып тастау. Сол push фактор дейді. Енді full деген фактор бар, ол енді шетелден шақырып алады. Мысалы шетелден сізді, например, Америкадан или Германиядан или Япониядан сол жақтан билік, өкімет сіз керексіз деп шақырып алады. Енді бұл жерде full деген фактор енді ол біздің қолымызда емес. Тем более біз енді қазір мына коррупцияға батып кеткен қоғамда жасап жатырмыз ғой. Енді ТМД елдерінің бәрі сол ғой, енді бір жалғыз не емес, біз емес. Енді айтайын деген бір блогердің сөзіне таң қалдым. Сол қазір есімнен кетпей тұрып осы блог түсірейін деп түсіріп жатқан. Жаңағы блогер былай дейді: бізде баяғыда дейді push фактор көп еді дейді. Яғни елден итеріп шығарып тастау көп еді. Бұрын жаман еді жағдайымыз, енді қазір жағдай жақсы болды деп жатыр да. Енді мен бірақ қазір енді 2022 жылдың қазір желтоқсан айы ғой. Енді қазір бүгін нешесі? 20-сы ма? 20-сына жақындап қалды, 18 ма, 19. Бірақ мен жақсы жағдайды былай қайдам ондай байқамадым. Себебі қоғамдағы әділетсіздіктер сол баяғыдай әлі жалғасып келе жатыр. Күннен күнге, ай сайын, жыл сайын жаман болса жаман болады да, бірақ жақсарып келе жатқан жоқ қой. Сол себепті жаңағыдай өтірік не дейді, блогер сымақтар подхалимдердің сөзіне мен таң қаламын да, қалай, не керек сондай сөздің деймін да. Мен жағдай жақсы қазір деген сияқты қылды да, мен қайдан жақсы жағдайды көрмедім. Ол қоғамдағы әділетсіздіктер, мысалы үшін әлеуметтік теңсіздіктер, мысалы күннен күнге өсіп бара жатыр, бірақ азайып жатқан жоқ қой, мысалы үшін да. Енді ол full деген фактор ол өзгерместен тұр ғой. Енді ол тек керек адам, шетелден керек адам шақырып алады. Push деген фактор жаңағы елден шығарып тастау. Шығарып тастағанда да күн бермеу да, күн бермеу, саған жұмыс бермеу, өмір бермеу, тіршілік бермеу, маза бермеу. Сол сияқты сол нәрсе жоқ деп бір блогер айтады. Мен соған таң қалып, осыны енді жазып өзім каналыма сала жақпын енді, салмақшымын. Енді сол таң қалғаным сондай, кейбір сондай блогерлерден бар да, жаңағыдай өтірік сөйлеп. Мен таң қалам, ол не керек ондай сөздің. Жағдайымыз қиын болса қиын да жақсы емес қой. Сонымен сіз не қылдайсыз, құрметті көрермен? Осымен қысқаша енді аяқтайын. Аман болыңдар.